Таңяқшы осын республика, үйіңізгі тынышлық балы телеқараушылар. Біз баслаймыз бұғын ертеңгі эфирімізді. Ем бізім студияда қонақта, халқымыздың шынтысымында өз кеспілерінің ұсталарының бірісі. Әділқал қауының Гилдуз балалар бауының тәрбиелаушысы, саз етекшісі Бэйла Назировна Казакова. Хош келдіңіз. Таңяқшы осын, Бэйла Назировна. Арусове Асан Аждаутович. Күнияқшы осын сізге де. Яқшылық көріңіз. Бүгін сізді студияға шақырғанымыздың басы мәнесі. Біз өзіміз білгеніңізше, ноғайлар түрк тілі бұрынғы халықтардың бірісі болады. Сөйткен заманда әлі орта өмірлерден алып, біздің халқымыз өзінің бұрынғы сазымен, әдебиетімен, мәдениетімен, фольклорымен, этнографиясымен кең белгілі. Міне, яңларда біз естік, сіз Гилдуз Әділқалық балалар бауында балаларды кішкейден алып, саз дүниесімен айқастыратаныңыз ақында. Ем, міне, бүгін сіз ярасық домбыралар да, затлар да алып кегес саз алатыларын. Міне, соның ақында айтып отырсаңыз екен толысынша. Біз еткеміз өзіміздің қолымыз бұн. Неге десеңіз, біздің заведующиміз Аляна Купчакова бізге деп айтты. Бүгін бізде байрам болақ деді. Сонаға бекару азыренмей керек, қыжырылу бір ше ойланмай керек деді. Соңында менде кедімде бізде бір құлықшы бар, Ливон Мелканян деп. Бек таң адем, бек ару адем, соң маға ярдамасты. Менде айттым, ашы домбыралар етік, тока материал керек деді. Материалда отапты, генішке тақта тауып, мен соң көшіріп, со тақтаға домбырады. Соңында науыма кесіп берді соны. Кесіп бергенің соң, соңында адулеп, бойап, ярасықландырып, соңын құлан пасладық. Біз басқа домбыраларды таппап оляқ, балалар көпті, ну, тап оляқ тұмыз оғадыр көп домбыра, неге десе, біреу екеу таппап оляқ, а балалар көп. Соң үшін өзіміз еттік, өзіміздің қолымыздан. И со байрамға әзірлендік әші. Неге десе, қонақлар көп келділер, абалар, аталар көрген, и баларға да со ярайды. Ярайды. Әперім аңламлы, міне айтып отырсаңыз екен, сосы саз алатыларын қолға алып, сіз балаларға саз дүниесімен таныстыруда қайдай күш саласты балаларға? Міне балалар ойнап, ерлап үйренеділер, қайдай ерларды үйренеділер? Этно стилінде боламын сөзат? Ашы, мен көп карлеймен, потому что, неге десеңіз, карлеймен бізде, өзімізде со программамызға кіреді. Вот, соны етеміз біз. Ерлатамыз, байрамлар болса, например, байрам, Наурыз байрам болды. Потом көп семинарлар болады, қонақлар келеді. Со заманға біз уже әзірлейміз сонды мероприятиелерді, байрамларды. И нетеміз, ерлатамыз балаларды. Нуғай тартуларды, ерлатамыз, көрсетеміз. О, білесіз, мен деп айтырем, алдыңғы заманда, міне, біздің атайлар, абайлар шатан заманларда, бұрын заманда, сол заманда үйлерінде, арқым үйінде болған ондай сазылар. Домбыра десеңде, қовыз десеңде, дабыл бас десеңде, табла өреді. Сөйлегі заманда озатылар жоқ. Бар болса да бір академде. Соның үшін назатыларды етіп өзіміздің қолымызбен балаларға көрсетеміз. Шалысамыз, соларды үйретеміз, и баларға да ярайды. Ерларын аңын салсаң, тыңласалар да орға ярайды. Вот. Ерламады сүйелер, ойнамады сүйелер. Яңлардан мен бір ойын садым домбыраларымын. Орға бек ярады, и соңында прямо бегар өйтіп ойнадылар, күтірісімді ярады, баларға да нелерге де сөйтіп ойнатамыз. Бетінде соңғы замандарда біз көріп тұрмыз, Қобан яғасында яшайтан ноғайларда біздің Қарашай Шәкеш Республикасында домбыра ойылып бар етір. Емді сол жөнелісте сіз бек икон құлықты, пайдалы құлықты тесте ойланама, не десе домбырады біз янландырма әрек біз өмірден алып, көшпелі халық біз бұрынғы. Сөйткен заманда ноғайдың яшауы кен ноғай шөлімен, домбыраман, сазбан, қайдам малшылықпан өткен. Міне бұй өнелісті айтып осыңыз екен, міне сазбан тәрбиелау кішкеден алып балады, балаға незет береді яшауды? Ну, мен сізге деп айтырем, оны кішке бала кішкеле білмей керек. Неге десе, нау біздің халықтың сазы. О, икон болып өссе, уже өзінің балаларын айта хабар етіп, нау біздің сазымыз деп. Науман алдыңлар ойнаған, тартқанлар, қовыз, ерлағанлар деп. Соң үшін мен біліп озаты білмей керек біздің балар. Неге десе басқа халықларды озат айтылады. Кең белгілі. Аши. Олар біледілер о балалар, басқа халықтың балалар. Біздікілерді білмей керек. В будущем. Келекті халықтың байлығын сақлап, арқадан арқаға еткер бармай керек. Солай ма? Аши. Арқадан арқаға еткер бармай керек. Білсінер деп өзінің сазыларын.
А мне балалар баунда күндөлүктү кайдай түрлү байрамдар узгарасты. Мне Навруз байрамынан Сабантойдан баска. Мне биз билип узган жылдын караша айында сиз халыклардын бирлешүү күнүнө икон байрам узгардыңыз. Эне со заманда да биз көрдүк балдар колдоруна домбыралар ысылап сизге карап жарасык бийгендердин. Мне сонун акындашкласаңыз экен. Аши болгон бизде январда мне күздө День Республики байрам болгон эди. Биз жылдан жылга этемиз он, узгарамыз о байрамды. Со байрамга бала дазырледик балларды. Мен неттим, оюн үйрөттүм, ярлаттым, яталар. Но биз онда салой милеттерди алдык. Карашай милетте болган, абаза милетте болгон, черкеш, нуга иорус. Олар шыгып балдар сонун көрсөттүлөр. Соордун саз адеттерин. Саз адеттерин, флагларын. Адеттерин көрсөттүлөр аши. Сорун ерін салып мен, олар эссін деп, басқа мүлетін ерларында эссін деп, аңласын деп, со ерларымы шығып көрсеттілер. Міне, енді сізден сұрамас кетаным, сізге ашауда, не мәне мен сайладыңыз тербей лаушырдың құлығын? Ол незатпан ерегіңізге еуқты? Есімдеған, атам-анам біряққа кетселер, қонаққа, қайым, құлққа кетселер. Менде кішкі бейвем мен сыңлым бар егізлер ор. Руслан мен Людмила атылары. Соларды ма қалдыратан қалдыратанедлер қарай тұрын арты. Баларды аландырма керекте, соңда ойланамын, анитте ойнатамын, дитте ойнатамын, өзім соң ертатанем, менде бір тақта бар еді. Со тақтаға язып ойнайтанем. Соңдан әкемін отыртында айттым, міне сізде отырыңыз дедім, сөйле саняқпыз дедім, язяқпыз дедім. И соларды қарлайтанем кішкелей, со язып, тақтада санатып, оқытып, орғада ярайтан еді. И со заманда да ойландым, авам атам басқа аяққа берек пөнелер мені вообще оқуға. Басқа аяққа медик болмаға ярдамасы танелер сона оқыта деп. Мен ойландым, ну, 9-шы класстан сұн, біздің педучилищеге, біздің қалада Черкескеде педучилищеге, Умар Хабековтың атымын аталған педучилищеге түстім. Соны құтылдым да, соңында мен бала бауда құлық өткен жоқпын. Мен басында Эркен Шахар поселогында оқытушы болып түстім. Соңында Шавазауына көштім. И Шавазауында да бір 15 жыл құлық өттім мен мектепте оқытушы болып. Соңында уже ма айттылар, тіледілер. Со заманда көшіп қарата, бала бауда да құлық өтіп қарата, адем кетпейтіп. Соңында көшіп, соңында құлық өтіп қалдым. Ендіксі соңында құлығымды яратамын. Ярайды, өзімде де көңілім көтеріледі. Балалар білесі, мені қараса, даже өзім, например, настроение жоқ болса, со заманда да балалар аңлайлар озатты. Отырсаң деп қайғылы болып спатың, или, наоборот, күліп кірсең, балалар соны аңлайлар, и сорайлар, сезелер аши. Өзіңізді, еліңіз ақында айтсаңыз екен, сіз қайда әйелді өскөсіз, қайсы ауылда туғасыз, неше бала болып өскөсізді? Кішкейден алып ата-анаңыз сізге тәрбие жағынан жосықларды қайдай низамды әдетті дегендей үйретіп, қайдай мәслихаттар, насихаттар еткенді? Мен сізге деп айтамын, мен өскемін қалада, туғанмын қалада. Ну, атам Тоқтамыстан, авам Балтауынан. Менің атамның авасы қуғышы еді өзі. Мен ауылда көп болғанмын. Қалада тұрған үшін каникулға ауылға келетінім. Анабетте де, Набетте де тұрғанмын, Балтауында да, Тоқтамыста да. Сонан себеп, біраз әдетлерді, қайдам, ерларды, қовыстар туды сүйетанем. Кішкейден алып, ерім осыз? Аши, кішкейден алып, эстетанем. Бірде ойнатанем, артистка болғым келетті. Бірде сондай творческий адем мен өзім. Деп өзім қарайма да, неге десеңіз, соңыне қатартатан еді мені. И соңында уже атам-авам разылығын берген заманда, аши, соңында барасыма дейінде, барып қарайым деп, оқыдым 4 жыл, и соң таустым. И соңын мене құлық өтеміз. Енді мене сұрама сүйетаным, сіз яшауда еткен сайлауыңызға, бақтыңызға разысы ба? Мен бек разымын, неге десе, ұзатма ярайды. Бала мене көзіне қарап, аңлайтты сауай затты. Ор сауай аңлайдылар сенің. Ишкі дүниядың затын? Ишкі дүниядың затын сауай аңлайдылар аше. Мен даже бір кішкей хабар айтайым сізге. Ана елда біздің балалар құтылды да, бала баудан кеттілер. Сол заманда біз байрам еттік орыға. И байрамда аталарда балаларда бар еді, икон байрам болды, ұзғардық балаларды.
сияқа шықтық соңында нелерді еверме көкке, шарларды көкке еверме. И менді қарадымда собаларға, уже кетеатрларда, уже кетелер мектепке. И көз ясландым. Сон көз ясландымда, и бір бала келгенде қасыма айтады. Бұл Назировна, еламаңызда, дейді. Неге демен, мен еламаймын демен, мен сүйінемен демен, сіз кетесізді уже мектепке, сіз үшін сүйінемен демен. Аше, мен көремепте көз ясыңыз ағатта, дейді. Сіз қиланмаңыз, дейді, мектеп қасымызда та, дейді, біз раса тұрымыз ару ме, дедім ма сөзім. Қонаққа келі тұрақлар. Қонаққа келі тұрақлар. Сөйледі келедір қонаққа. Келіп тұралар, бізді көріп, сау осынар балар аше. Еткеніңді біледілер балар. Бізді де сөйт біледілер. Балаға игілік еткенің, ол оннан артық алалық ем сауаплық ек деп саналады дүниеде. Йолы ашық болады сол адам. Енді сұрама сүйетаным, өзіңіздің түзгін әйеліңіз ақында айтсаңыз екен. Неше бала тәрбиелайсызды? Неше ел болады сіз әйел құрып яшайтаныңыз? Біз яшаймыз бірге, мен Казаковарға түскемен, яшаймыз 26 ел. Бізде 3 бала бар. 2 қызым, 1 яз. 2-10 қызым ұжы құлығы деді театрда, актриса болып. 2-ші қызымда мене оқуын құтлятыр, и ұлымда 8-ші класта оқиды. Ян досым құлығы деді, икон машинмен жүреді, елда ұзаққа кетеді. Вот сонды яшауымыз. Айел балықларын сақлау үшін, айелді нәсіплі ем қуанышлы етер үшін незәт етпейректі? Бізді өзімізді семьямыз творчески, ор кішкелі сөзатты көріп өскенер балалар бізді. Міне қайнатамнан себеп айтамын, неге десе ор уже со заманда кішкелі көргенлер бізге көп қонақлар келетін еді. Турциядан, Румыниядан, Дагестаннан, ершылар, қовышылар, саз тартатан, ойнайтан, шертетан әдемір, саз шертетан әдемір келетін еді. Соны кішкелі көретін еді балаларды. Айтсаң, қайта айтайым сізге, орысша айтсаң, олар... Созатта тәрбиеланғандар со ма? Тәрбиеланғалар аша. Олар созатқа үйренгендер, сорды көріп, әдемлерге, әдемлерді көріп үйренгендер, көп әдемлерді. И сорды көре-көре өздерден ғылған болар, қайым, мына воспитанияда айтып айтсақпын. Тәрбиелау. Тәрбиелау болып, өскендер балаларды, созатларды көріп. Бетінде көрген зат көзде қалар, ескен зат құлақта қалар дейді. Әлі шитаннан алып маңайы қатпаған балалар, сонда яратушылық пен өнершілік пен қарлайын әйелді, Алла үшкір бүгінде сіздің әйеліңіздің сыйы болады. Әперім бек өктемсейміз. Енді айтсаңыз екен, әйелді, қайта айтайым, со қуанышты, әйел елі ұлығын сақлау үшін не зат етпейректі? Міне көп әйелдер айырылады, зат етеді, соманеді. Міне бейіл әйелдің елі деп аталған Россияда. Аше, ну мен айтырым деп озатқа, адемде біраз терпене болма керек, аше, бірін аңлап яшама керек, балаларды кішкелі үйретпе керек. Міне үйіңді қади болса, обстановка үйді қади болса, балаларда созатты көріп өседілер. Арылып яшасаң, бірінге ару тұрып, бірінді аңлап, ярдамласып, созатты көрселер, балалар сенен көрген етелер. Өзі балалар сондықта, зат көрселер сон етелер ор. Сөйтіп өстіресін. Бер әйел, бер құрал деп айтылады, әлбетті әйелді тіл бірлік, татымлық, қуаныш болын әйелге. Міне сіз сол әйелдердің бірісі, Алла үшкір бүгінде сұқланғандай, көрім алғандай әйелдердің. Сау. Енді сұрама сүйетті аным, міне ер арқалы, саз арқалы, әуелді қайды еді тәрбиелау? Ем бүгінде қайда еді? Әуелді сұрайтаным мәнесі, әуелді Алла үшкір мен сіз айтқандай домбырада затты көп сазалатлары бар еді. Тек екінші соңғы жылдарда ұйытылып, мытылып бара жатыр сол байлығымыз. Міне сіз янландыруыма кәрлейсіз, өзіңіздің сұлыбыңыздан бөлісеңіз екен, теңлестіріп әуелгі жылдарды, енді бүгінгі заманда балалар тартыладылар ма ноғай сазына? Балалар білмейділер, сол үшін таныстырамыз. Көп балалар аңламайдылар, білмейділер ол затты. Мен бала баудақлық өтеменде, онда кішкентай балалар олар білмейділер. Сол үшін біз көрсетіп, мінен домбырады көрсетіп, қайда екенін қолларына сылап қайтып еткенімізді аңлатамыз. Сұзатыларды көрсетеміз, сылап қолларына ойнасалары да сүйінелдер, онында бір заттай көреділер. Алдыңы балалар әші ор білген бор, не десе орын үйлерінде ондай сазылар болын бор, сөйлегі балалар білмейділер ұзатты. А таныстырсаң ярайды, мінен қолларында қобыз сылатсаң, қобызда тартып ойнамаға яратадылар. Тартыладылар.
бірдесе таласадылар, мен қовыз тартайым та, дейді біреу осы, біреу айтады, мен домбыра шерттейім, дейді біреу айтады, маға дауыл басты вер, дейді. Таласатан моментлерді болады балаларды. Балалар бауында, Йылдыз балалар бауында сізді кішкей ансамбльді әтпей боласыз ма алдыда? Аше, менде көп мұрадылар бар алдыда, уже құлық өткенін сұн бала бауда. Маға Озат ярайды. Яраман болса, мен Озатты құлық етік тұйым музыканы руководителі болып. Сон үшін алдыда бір мұрадылар бар, Лиана Купчакаваман бірге көп нелеріміз бар алдыда мұрадылар. Сағамыз алдымызға, деветіріміз, көп байрамлар бар. Міне язылықтан Ауырыз байрам дейтік біз. Онсын балаларымызды атқарақ біз қайтпай таймыз. Міне қайди байрамлар бар, де? Міне баратта байрамлар қыста, язылықта, күзде. Бір затты қалдырамаймыз, ол затларды біз етіп барамыз. Балалар сау өз затты білмей керек. Қысты да, язды да, күзді де сөйтіп нетеміз, үйретеміз. Аңламлы. Енді айтсаңыз екен, міне сазгер арқалы балады әр яқлы тәрбиелама бола ма, ол зат себебін бере ме? Аше береді неге десе, балалар міне домбыраның ритмі бар тайырласа, уже ойнап движение етсе, ол оны уже құлағында естісе де таныйық оны, білейік оны. Қайтып айтамыз, қанда ойнап басылай бер балада, неге десе, оны ноғай балады, ол келеді бізге, аннан, ұзақтан келеді. Біз оны білмей керек, біз естпей керек, біз көзлерімен көрсе, көзлерінің алдында қалады. Құлақларымын естісе, сонда естілеріне түсіреклер деп білемен. Сон үшін көрсетіп тұрамыз, айтып тұрамыз, қарлеп тұрамыз созатыларды. Аперім машала. Енді міне қайдай сағыну етер едіңіз сіз яз тәрбиелаушыларға, яңы білімлендіру тармағында яңы құлық өтіп бастаған адамдарға? Яңы яз сауқаға деп айтырым. Сөйлеуі біз заманда оқытушылар аз бола береді. Неге десе, қайым молодежь бара бар басқа жерлерге, но ол бек керек профессия. Бек керек бізге. Неге десе, балаларды не просто так үйретпеге, әзірлемеге, школға. Мен деп айтырым яз сауқаға. Оны сайлағаннан соң оқытушыға оқыма. Бек балады сүймеу керек, балаларды бек сүймеу керек. Неге дере сен балады сүймесең, бала оны аңлайды, көзінен де оқиды оны бала. Балады сүйсең, балада сен сүйеді. Сон үшін көп оқыма керек, көп затты білмей керек, қарлемей керек, шалыспай керек. Икон әдемлерді ярдамласыр деп білемен. Я сауқаға айтағым қорқпасынар, салай затта в процессе опыта барады, адем оқыған сайын, құлық өткен сайын көп біле береді. Сон үшін айтағым балады сүймеу керек, балалар сүймеу керек, яңлама керек. Ең алдымын балаларға яңаплы бұмар, сүймеу керек, сіз айтқандай, солып еліларыма еңілады. Енді сізден тағы да сұрама сүйетаным, міне қайтып ойлана сізді. Адем яшауда етімісті болар үшін незат етперек? Сіз өзіңізді етімісті адем деп санайсыз ба? Санайман аше. Терпение. Шыдамлық? Адемде шыдамлық болмай керек. Сауай затта бірден болмайды адемде. Адем оқи-оқи, құлық өте-өте үйренеді сол затқа. Сон үшін өзімді білемен, уже соғадыр ел құлық өтіп, мектепте де құлық өткемен, сөйле бала бауда да құлық өтемен, білемен, что салой затты да уже үйренгемен, аңлайман, құлық өткенімді білемен. Міне айтсаңыз екен, біз әлі кішкей заманда ноғайда бір ару айту бар. Атайлар, абайлар айтатан еді, анадың жүрегі балада, баладың жүрегі далада деп. Бүгінгінде анадың екі көзі WhatsApp-та, баладың жүрегі анада. Сіз разысыз ба сол айтумен? Міне балаларға тәрбиелеу жағынан ата-аналар қайтып қарайды? Сөйлеуге шауда аталар мен аналар, деп айтырым, балаларына көп внимание берсе екен, балаларына қайдан білем ертеңгілер оқыса екен. Мен бала замада мен атайым оқып тұратын едім ертеңгілер, маған сол зат ярайтын еді. Сөйлеуге балаларға деп қарамайды, өйтіп ертеңгілер де ярамайды. Біз міне бала баудада ноғайша айтатамыз, балаларға оқитамыз. Переводын етіп, міне майқалақай ертеңгі
қайдам созатларды балаларға айтамызда сөйлегі ата-аналар етпейтанды көремен, оқымайтанды көремен әртеңлерді балаларға. И балаларға да оқып басласаң, балалар аңламайтта тілді ноғайша айтпасасаң. Орыш аңлайтын, ноғайша аңламайлар. Сол заманда мен тілегім вообще ақаларымын аваларына көп оқысынар үйде балаларға. Әртеңлерді оқысынар, балалар танысынар, тілді білсінер. Неден WhatsApp-тан мәне жоқ. Көзді ауыртады. Бала отвлекаться теді телефонға. Атаставан аваста соусынан себеп побольше балаларына внимание бер, балаларды қыдыртып, ойнатып, қайдам сұзатыларды көрсетсе кенер. Дұрыс айтас, әлбетте бас есті етпейрек біз туған тіліміз сақламаға. Недесе соңғы заманларда тіліміздің сол орта өмірлерден алып келетін асыл байлығын жойып баратырмыз. Енді міне сіз бұл өнірісті бек дұрыс айттыңыз, міне сөйле, тілді білмесе бала, балалар бауында да мектепте де ол айтылған затты да борышты да айталмас, дерісті де аңламас. Дұрыс айта, сау болыңыз. Сізде сау болыңыз. Сау болыңыз, бүгін бізге студия келіп, ене сөйтіп бір ару толысынша хабарланыңызға ярасып, домбыраларды дауыл базда келіп, бек өктемсейміз сізің еттен құлығыңыз бан, ол әлбетті халық үшін әрекетлік. Алдыда сізге көп жоғары етімізлерді сағынаман. Сау болыңыз. Амен болсам бүгін телеқараушылар, сізің есіңізге енді де бір кере салып озайым. Бүгін біздің студияда қонақта Йылдыз балалар бауының саз жетекшісі, халқымыздың шынтысыманды халық ұсталарының бірісі Бэйла Назировна Казакова болды. Мен бүгін сізбен амандасамын, яхшылықпен қалыңыз.